Бейнебаянды бастамас бұрын айта кетейін, каналға аз ғана адам жетпей тұр. Подписка басып кетсеңіздер, разы боламын. Бұл оқиға шын өмірден алынған. Жүрегіңізді тебірентетін, ойландыратын шынайы әңгімелерді осы видеодан тамашалаңыз. Айгүл 42 жасқа толғанда, өмірінің дәл осы кезеңінде тұрмысқа шығамын деп ешқашан ойламаған еді. Оның жастық шағы күреспен өтті. Ерте тұрмысқа шығып, кейін ажырасып, екі баланы жалғыз өзі өсірді. Жылдар өте келе, ол махаббаттан гөрі жауапкершілікті, армандардан гөрі шындықты таңдауды үйренді. Бірақ жалғыздық ол бәрібір іштен жеп қояды екен. Кешкісін жұмыстан кейін үйге келгенде тыныштық тым ауыр болатын. Балалары өз өмірімен кеткен, бірі басқа қалада, бірі күн ұзақ жұмыста. Ал Айгүлдің үйінде тек теледидардың даусы ғана. Сол кезде оның өмірінде Ерлан пайда болды. Ерлан өзінен 7 жас кіші, ашық жарқын, сөйлесе білетін жігіт еді. Олар алғашында жай ғана таныс болды. Кейін жиі хабарласып, кездесетін болды. Ерлан Айгүлге бұрын соңды болмаған сезімді қайта оятты. «Сен әлі де әдемісің. Сен бақытты болуға лайықсың», – дейтін ол. Бұл сөздер Айгүлдің жүрегіне тікелей жететін. Бір күні Ерлан күтпеген жерден: «Маған тұрмысқа шық», – деді. Айгүл үнсіз қалды. Бұл сөзді естімегелі қанша жыл өтті. Ол айнаға қарады. Уақыт із қалдырған. Бірақ ішінде әлі де жас қыз бар еді. Сол түні ол ұйықтай алмады. Ертеңінде қызына айтты. «Анашым, 42 жаста той жасайсың ба?» – деді қызы таңданып. «Несі бар, мен де адаммын ғой». «Бірақ ол жігітке сенесің бе?» «Сенбеймін десем, тұрмысқа шықпаймын ғой». Ұлы болса, тіпті ашуланды. «Ана, ол сен үшін емес, ақшаң үшін жүр». Бұл сөз Айгүлдің жүрегіне тиді. Бірақ ол өз шешімінен қайтпады. «Мен өмір бойы бәрің үшін өмір сүрдім. Енді өзім үшін өмір сүргім келеді», – деді ол. Сол күннен бастап тойға дайындық басталды. Ресторан таңдалды. Қонақтар тізімі жасалды. Көйлекке арнайы дизайнер табылды. Айгүл бәрін ең жақсысын қалады. Өйткені бұл оның өміріндегі кешігіп келген, бірақ ең маңызды той еді. Шығын күн сайын өсіп жатты. 10 миллион, 20 миллион, 30 миллион, ақыры 40 миллионға жақындады. Құрбылары таң қалды. «Айгүл, бұл тым көп емес пе?» «Бір рет жасаймын ғой, есте қалсын», – деп күлімсіреді ол. Бірақ іштей бір нәрсе мазалай бастады. Ерлан соңғы кезде жиі жоғалып кететін болды. Кейде телефон көтермейді, кейде «достарымменмін» деп қысқа жауап береді. Бір күні Айгүл оған тосыннан бармақ болды. Ол айтқан мекенжайға келді. Бірақ Ерлан ол жерде жоқ еді. Көрші әйел: «Сіз кімсіз?» – деп сұрады. «Мен Ерланды іздеп келіп едім». Әйел біртүрлі қарап: «Ол мұнда сирек келеді, көбіне басқа жерде жүреді», – деді. Айгүлдің жүрегі біртүрлі соқты. Сол сәтте оның ішінде алғашқы күдік оянды. Сол кеште Ерлан өзі хабарласты. Даусы көңілді. «Сағындым сені». Айгүл үндемей қалды. «Қайда болдың бүгін?» – деп жай ғана сұрады. Ерлан сәл кідіріп: «Жұмыстамын ғой, не болды?» – деді. Айгүл терезеге қарап тұрды. Ол алғаш рет оның сөзіне толық сенбеді. Айгүл сол түннен кейін бұрынғыдай тыныш ұйықтай алмады. Ерланның «жұмыстамын» деген сөзі құлағында қайта-қайта жаңғырып тұрды. Бірақ ол барған жер мүлде жұмысқа ұқсамайтын. Бір түрлі сезім ішін кеміре берді. Таңертең ол бәрін ұмытуға тырысты. «Мүмкін, өзім артық ойлап жүрген шығармын», – деп өзін Бірақ күдік бір кірсе, оңай шықпайды екен. Тойға дайындық жалғасып жатты. Ресторанмен келісім жасалды. Асаба таңдалды. Әншілерге алдын ала төлем берілді. Ақша судай ағып жатты. Сол күні Ерлан келіп: «Айгүл, бір көмегің керек еді», – деді. «Қандай?» «Досым қиын жағдайға түсіп қалыпты. 2 миллион керек. Уақытша ғана. Тойдан кейін қайтарамыз». Айгүл бір сәтке ойланып қалды. «Неге өзің бермейсің?» «Менің ақшам қазір айналымда, сен түсінесің ғой», – деп жымиып қойды Ерлан. Осы сөз Айгүлге біртүрлі естілді. Бірақ ол тағы да үндемеді. Сенгісі келді. «Жарайды», – деді ақырында. Сол күні ол ақшаны берді. Кешке құрбысы Гүлмира келді. Олар ас үйде шай ішіп отырды. «Айгүл, сен шынымен бақыттысың ба?» – деп сұрады ол бір кезде. «Неге сұрап отырсың?» «Білмеймін, соңғы кезде сен өзгеріп кеткен сияқтысың». Айгүл күрсінді. «Гүлмира, мен қорқам». «Неден?» «Қателесуден, бірақ тоқтай да алмаймын». Гүлмира біраз үнсіз отырды да: «Сен оның өткенін білесің бе?» – деді. «Айтқан, Бұрын бір қызбен жүрген. Тек жүргенін бе, әлде нені меңзеп тұрсың? Гүлмира телефонын алып: «Мен бір таныс арқылы сұрастырдым. Айгүл, ол бұрын үйленген», – деді. Айгүлдің қолындағы кесе сәл дірілдеп кетті. «Не?» «Иә, ресми некеде болған, бірақ сенге айтпаған». Бөлмеде үнсіздік орнады. Айгүлдің басы айналып кеткендей болды. «Мүмкін, бұл басқа Ерлан шығар», – деді әлсіз дауыспен. «Жоқ, сол өзі. Тіпті ажырасқанына да көп болмаған сияқты». Айгүл орнынан тұрып, терезе алдына барды. Жүрегі қатты соғып тұр. Ол бірден Ерланға хабарласты. «Сен бұрын үйленгенсің бе?» – деді бірден. Телефонның ар жағында үнсіздік. Бірнеше секунд. «Кім айтты?» – деді Ерлан баяу ғана. Осы жауаптың өзі бәрін айтып береді. Айгүлдің көзіне жас келді. «Неге айтпадың?» «Айтқым келді, бірақ қорықтым. Сені жоғалтып алам деп. Бұл жай нәрсе емес қой. Ол өткен өмірім, қазір бәрі бітті. Мен сені жақсы көрем». Айгүл көзін жұмды. Ол не істерін білмеді. Бір жағында күдік, бір жағында үміт. «Неге дәл қазір шығып жатыр бәрі? Тойға аз қалғанда», – деп сыбырлады ол. Ерлан даусы жұмсарып: «Айгүл, сен маған сенуің керек. Біз бәрін жаңадан бастаймыз», – деді. Айгүл жауап бермеді. Телефонды баяу өшірді. Сол сәтте оның ішіндегі сенім алғаш рет қатты шайқалды. Ал дастархан үстінде жатқан тойдың келісім шарттары, чек пен төлем қағаздары оған біртүрлі көрінді. Айгүл сол түннен кейін мүлде өзгеріп кетті. Сырт көзге бәрі бұрынғыша. Жұмысына барады, тойдың мәселелерін шешеді, қонақ тізімін тексереді. Бірақ ішінде бір нәрсе сынса, оны жамап алу оңай емес екен. Ерланмен сөйлескен сайын оның әр сөзі енді тексеріліп тұрғандай сезілді. Ол бәрін «өткен өмірім» деп қысқа қайырды, кешірім сұрады, жағдайды түсіндіруге тырысты. Бірақ Айгүлдің жүрегінде бір сұрақ қайта-қайта жаңғырып тұрды: неге бәрі менен жасырылды? Тойға 2 апта қалды. Сол күні таңертең Айгүлге бейтаныс нөмірден хабарлама келді. «Сен Ерланды жақсы танимын деп ойлайсың ба? Олай емес». Айгүл бірден жауап берді. «Сіз кімсіз?» Біраз уақыттан кейін қоңырау шалды. Телефонның ар жағында әйел дауысы. «Мен Ерланның бұрынғы әйелімін», – деді ол. Айгүлдің демі ішіне тартылып кетті. «Неге хабарласып тұрсыз?» «Себебі сенің де алданғаныңды қаламаймын». Айгүл үнсіз қалды. Әйел жалғастырды: «Ол сенімен тек бақыт үшін емес. Оның қарыздары бар, үлкен қарыз. Сол үшін жаңа өмірді сенің есебінен бастағысы келеді». Айгүл орнынан тұрып кетті. «Бұл дәлеліңіз бар ма?» – деді ол әрең. «Бар. Егер қаласаң, кездесеміз, бәрін көрсетемін». Сол күні кешке олар кафеде кездесті. Әйелдің қолында құжаттар, скриншоттар, аудио жазбалар болды. Айгүл оларды үнсіз қарап шықты. Әңгімелер, ақша сұрау, басқа адамдармен келіссөздер – бәрі біртіндеп жиналған дәлелдер. Ең сорақысы, Ерланның бірнеше адамнан қарыз алғаны анық көрінді. Айгүлдің қолы дірілдеп кетті. Ол: «Менімен де солай ма?» – деді сыбырлап. Әйел оның көзіне тік қарап: «Иә, сен оның соңғы үміті сияқтысың. Той ол үшін жай ғана мүмкіндік». Айгүлдің ішінде бірдеңе үзіліп кеткендей болды. Ол ұзақ үнсіз отырды. Кафедегі адамдардың даусы алыстан естілгендей болды. «Неге маған айтасыз мұның бәрін?» – деді ол ақырын. Әйел күрсінді. «Мен де бір кезде сен сияқты сенгенмін. Сондықтан басқа әйелдің дәл сол қателікті қайталағанын қаламадым». Айгүл орнынан тұрды. Қолындағы қағаздарды ұстап тұрып: «Рахмет», – деді ғана. Үйіне қайтқан жолы ұзақ көрінді. Көліктің терезесінен сыртқа қарап отырып, оның ойында тек бір нәрсе болды: енді не істеймін? Сол кеште Ерлан қайта хабарласты. «Қайдасың? Көрісеміз бе?» – деді ол әдеттегідей көңілді үнмен. Айгүл бір сәт үнсіз тұрды. Сосын баяу ғана: «Кел, сөйлесетін нәрсе бар», – деді. Дауысы тыныш еді, бірақ ішінде үлкен дауыл басталып жатқан. Той күні жақындаған сайын Айгүлдің ішіндегі сезімдер аралас болып кетті. Бір жағынан бәрі дайын, екінші жағынан жүрегінде тыныштық жоқ. Ерланмен сол әңгімеден кейін олар ашық сөйлесті. Ол бәрін жоққа шығарған жоқ, бірақ толық шындықты да ашпады. «Сен мені түсінбейсің», – деген ғана. Айгүл сол сәтте бір шешімге келген еді. Ол бәрін көзімен көрмей толық сенбейді, бірақ тойды тоқтатпады. «Бұл менің соңғы шешімім болуы мүмкін», – деп ойлады ол. Салтанатты күнде келіп жетті. Үлкен ресторан, жарық шамдар, әдемі безендіру, музыка, қонақтар толы зал. Айгүл ақ көйлекте айнаға қарап тұрды. Өзін бұрынғыдан да үлкен, Бірақ біртүрлі шаршағандай сезінді. «Анашым, сен керемет көрініп тұрсың», – деді қызы. Айгүл жай ғана күлімсіреді. Ішінде қуаныш та бар, қорқыныш та бар. Той басталды. Асаба сөз алып, қонақтарды қарсы алды. Музыка ойнап, би басталды. Қонақтар мәз мейрам. Ерлан да сырттай өте бақытты көрінді, бірақ Айгүл оның көзін бақылап отырды. Бір сәтте Ерлан сыртқа шығып кетті. Айгүл байқамай қалмады. Ол жай ғана соңынан ерді. Дәлізде, жартылай жабық есік жанында Ерлан біреумен телефонда сөйлесіп барды. Дауысы төмен, бірақ ашулы еді. «Жоқ, мен бәрін реттеп жатырмын, сабыр ет. Ақша тойдан кейін түседі». Айгүл тоқтап қалды. Қолдары суып кетті. Ол есікке жақындап, тыңдап тұрды. Ерлан жалғастырды: «Иә, бүгін бәрі шешіледі. Маған уақыт беріңдер». Осы сөздерді естіген Айгүлдің жүрегі ауырлап кетті. Ол жайлап кері шегінді. Залға қайта кірді. Бірақ енді музыка да, адамдар да оған бөтен сияқты көрінді. Той ортасына қарай асаба қонақтарды көтеріңкі көңіл күйге шақырып, құттықтаулар басталды. Сол кезде бірден телефон қоңырауы естілді. Ерлан қалтасына қолын салып, бірден сыртқа жүгіріп шықты. Айгүл қайтадан назар аударды. Бұл жолы ол күткен жоқ. Ол да сыртқа шықты. Дәлізде Ерлан тағы да біреумен сөйлесіп тұр екен. Бұл жолы даусы анық естілді: «Ақша дайын, ертең беремін дедің ғой. Түсінесіңдер ме, мен үйленіп жатырмын». Айгүл есік алдында қатып қалды. Барлық күдігі бір сәтте шындыққа айналғандай болды. Ерлан телефонды қойып, бұрылды. Айгүлді көріп, бір сәтке үнсіз қалды. «Сен бәрін естідің бе?» – деді ол бәсең дауыспен. Айгүл жауап бермеді. Көзінде жас тұрды, бірақ жыламауға тырысты. «Бұл не, Ерлан?» – деді ақырын ғана. Ерлан жақындады. «Бұл сен ойлағандай емес». «Онда қандай?» Ерлан үндемеді. Айгүл оның көзіне қарап тұрып: «Мен сен үшін не екенімді айтшы», – деді. Ерлан жауап бермеді. Сол үнсіздік бәрінен ауыр болды. Айгүл баяу артқа шегінді. Оның ішінде бір нәрсе анық болды: бұл той қуаныш емес, бұл оның өміріндегі ең ауыр шындықтың басталуы. Той аяқталған жоқ, бірақ Айгүл үшін ол әлде қашан бітті. Сырттай бәрі жалғасып жатты. Қонақтар күліп, музыка ойнап, асаба көңілді сөздер айтып тұр. Ал Айгүлдің ішінде бір әлем үнсіз құлаған еді. Ерлан қайта залға кіргенде, оның бетінде ештеңе болмағандай кейіп бар еді. Ол қонақтармен сөйлесіп, күлімсіреп жүрді. Бірақ Айгүл оны енді бұрынғыдай көре алмады. Ол тек бір нәрсені түсінді: Ерлан бұл тойды өмірдің бастамасы емес, өз мәселелерін шешудің мүмкіндігі ретінде қарастырған. Тойдан кейінгі күн тіпті ауыр басталды. Түн жарымда қонақтар тарап, Айгүл үйіне шаршап келді. Бірақ ұйқы келмеді. Ерлан сол түні ақ әдеттен тыс салқын болды. «Ертең сөйлесеміз», – деді ол қысқа ғана. Айгүл оның даусынан бәрі өзгергенін сезді. Келесі күні таңертең Ерлан күтпеген жерден тікелей мәселеге көшті. «Айгүл, маған ақша керек», – деді ол. Айгүл бір сәт үнсіз қалды. «Қандай ақша?» «Қарыздарымды жабуым керек. Бәрі қиын. Кеше айттың ғой». Ол бұрынғыдай емес, ашық талап етіп тұрғандай болды. «Тойға дейін де көмектестің, енді тағы ма?» – деді Айгүл сабырмен. Ерлан күрсінді. «Бұл уақытша ғана, мен бәрін қайтарамын». Айгүл оның көзіне қарады. Бұл жолы сенім емес, салқын есеп бар еді. «Қанша керек?» «10 миллион». Айгүл бір сәтке тіпті күліп жібергендей болды. Бірақ бұл күлкі қуаныштан емес еді. «Сен мені не деп ойлайсың?» – деді ол ақырын. Ерлан жақындап: «Мен сені сүйемін. Сен маған көмектесесің деп сенемін». Осы сөз Айгүл үшін соңғы шек болды. Сол күні кешке Айгүл банктегі есеп шоттарын тексере бастады. Тойға кеткен шығындар: ресторан, көйлек, ұйымдастыру, қонақтар, бәрі қосқанда шамамен 40 миллион теңге. Жинаған қаражаты көз алдында азайып кеткендей көрінді. Ол тек отырды да, ұзақ үнсіз қалды. Келесі күндері Ерлан жиілеп алыстай бастады. Үйге сирек келді, телефонды кеш көтерді. Кейде мүлде жауап бермейтін болды. Бір күні Айгүл оны қала ортасынан көріп қалды. Ол жалғыз емес еді. Жанында басқа бір әйел болды. Олар еркін сөйлесіп, бірге жүргендей көрінді. Айгүл көліктің ішінде отырып, бәрін үнсіз бақылап тұрды. Жүрегі ауырды. Бірақ бұл жолы ол жыламады. Ол тек түсінді: оның таңдауы дұрыс болмаған. Сол кеште Ерлан үйге кеш келді. Айгүл есік алдында оны күтпей отырды. Біз сөйлесуіміз керек», – деді ол сабырмен. Ерлан шаршап тұрғандай көрінді. «Тағы не болды?» Айгүл оған қарап: «Бүгін сені көрдім». Ерлан бірден өзгеріп кетті. «Қайда?» «Басқа әйелмен». Бөлмеде ауыр үнсіздік орнады. Ерлан үндемей қалды. Айгүл баяу орнынан тұрды. «Бәрі түсінікті», – деді ол жай ғана. Сол сәтте ол шешім қабылдады. Енді күту де, сену де жоқ, тек шындық қана қалды. Айгүл сол түні ұйықтамады. Үй іші бұрынғыдай тыныш болғанымен, бұл тыныштық енді ауыр еді. Кеше ғана үміт пен сенімге толы болған өмірі бүгін мүлде басқа шындыққа айналды. Ерлан таңертең ештеме болмағандай киініп, сыртқа шығуға дайындалды. Айгүл оны тоқтатпады. Ол тек есік алдында тұрып: «Бітті», – деді жай ғана. Ерлан тоқтап қалды. «Не бітті?» «Біз». Ерлан бір сәт үнсіз тұрды. Бірақ бұл жолы ол ештеңе дәлелдеуге тырыспады. «Сен өзің шештің», – деді ол салқын дауыспен. Айгүл басын изеді. «Иә, мен шештім». Ерлан есікті жауып, шығып кетті. Сол сәтте Айгүлдің өміріндегі соңғы байланыс үзіліп тынды. Келесі күндері бәрі біртіндеп орнына келе бастады. Айгүл банк есептерін қарап шықты. Шығындар шынымен де ауыр еді. 40 миллион теңге тек тойға емес, сенімге де кеткендей болды. Балалармен сөйлесті. Басында олар ренішпен қарады. Ұлы тіпті ұзақ уақыт үндемей жүрді. Бірақ уақыт өте келе олар анасының жағдайын түсіне бастады. «Анашым, сен біз үшін бәрін жасадың. Енді өз өміріңді де ойла», – деді қызы бір күні. Бұл сөз Айгүлге күш берді. Айгүл өз жұмысына қайта көңіл бөле бастады. Бұрын кейінге қалдырған жоспарларын іске асыруға кірісті. Жаңа мақсаттар қойды. Өзін қайтадан тапқысы келді. Ол енді бір нәрсені анық түсінді: сыртқы сән салтанат бақыттың кепілі емес. Бір кеште ол жалғыз отырып, сол күндерді ой елегінен өткізді. Той, қонақтар, музыка – бәрі сырт көзге әдемі көрінгенімен, ішкі шындық мүлде басқа болған. Ол өз өзіне сыбырлады: «Мен бақыт іздедім, бірақ асықтым». Көзіне жас келді. Бірақ бұл жолы ол өкініштің ғана жасы емес еді, бұл қабылдаудың жасы. Айгүл өткеніне қайта оралмайтынын түсінді. Бірақ сол қателіктер оны әлсіз емес, керісінше, мықты еткен. Ол енді бір нәрсені анық білді: өмірде ең қымбат нәрсе ақша да, той да емес, сенім мен өзіңді бағалау.